Солтүстік Қазақстан облысында жүк көліктерінің салмағын өлшейтін автоматты жүйелер орнатылады. Электронды таразылар Астана-Петропавл бағыты мен Сергеев су қоймасының көпіріне қойылады. Бұл ауыр машиналардың қанша тонна жүк артқанын анықтауға мүмкіндік береді. Өйткені олардың кесірінен тас жолдар бүлініп жатыр. Осыған байланысты мамандар арнайы рейдке шықты. Оған аймақтағы тілшіміз Айдарбек Айтмұхамбетұлы да барып қайтты. Бұл солтүстік Қазақстан облысының Күретамыр тас жолы Астана-Петропавл бағыты. Күніне бұл жермен жүздеген жүк көлігі өтеді. Оның ішінде Көкшетау жақтан қиыршық, тас, құм және тағы басқа құрылыс материалдарын таситындары да бар. Инспекторлар Көкшетаудан артынып-тартынып келе жатқан мына бір көлікті тоқтатты. Бірақ жүргізуші құжаттарын көрсеткісі келмей, біразға дейін тұрып алды. Жүргізушілер ірі айыппұлдан құтылу үшін неше түрлі құйтырқы әрекетке барады. Мысалы, мына бір көліктің тізгінін ұстаған азамат көлігім сынып қалды деп таразыға өлшенуге келіспей тұр. А почему не можете на весы встать? Машина сломана. Да я не обязан вам что-то говорить. Мұндай жағдайда инспекторлар полиция қызметін шақырат. Таразыға тұрған көліктің салмағы 60 тонна болып, жүргізуші жұмыс дейтін компанияға 1 миллион 160 мың теңге айыппұл салынды. Будет возбуждаться дело об административном правонарушении по части 6 статьи 571 Кодекс Республики Казахстан об административных правонарушениях. Солтүстік Қазақстан облысында салмағы 20 тоннадан асатын 7,5 мың ауыр машина тіркелген. Одан бөлек өзге өңірлерден келіп кететіндері қаншама. Өкінішке қарай жүргізушілер шамадан тыс жүк артып жүре береді. Ал бұл жолды бұзады. Автокөлік құралдарының қағида талаптарын сақтауы бойынша бақылауды қамтамасыз ету мақсатында инспекциямен жол картасы әзірленіп, ол бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Жыл басынан бері инспекциямен автомобиль көлік саласында 585 әкімшілік іс қозғалып, 72 миллион теңгеге айыппұл салынды. Өңірде жүк көліктерін тексеретін 3 жылжымалы бекет бар. Енді республикалық жолдарға жауап беретін Қазавтожол ұлттық компаниясы ауыр машина салмағын өлшеу жүйесін автоматтандыруды жоспарлап отыр. Биыл облыс бойынша 2 электронды таразы орнатылады. Будет автоматическая система измерения. Электронды таразылар ауыр көліктің салмағын автоматты түрде өлшейді. Шамадан тыс болған жағдайда бірден айыппұл салынады. Сонымен қатар бұл жолдарға аркалар мен ескерту белгілері қойылады. Облыс бойынша жолдардың жалпы ұзындығы 8000 шақырымнан асады. Биыл оларды жөндеуге 47 миллиард теңге бөлінді. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Төлеген Иманов, солтүстік Қазақстан облысы, 24 KZ.